Аш президента Дональд Трамп, Нурсултан Назарбаев пен Казахстан халқын Орталық Азияда алғаш рет ұйымдастырылып отырған халықаралық экспо көрмесінің өткізілуімен құттықтады. Америка президенті жаһандық шараның арқасында дүние жүзінің түкпір-түкпірінен келетін миллиондаған қонақтар 115-ден астам ұлттық павильонда көрініс тапқан тамаша әріптестік әлеміне куә болатынын айтқан. Президент мырза экспо арқылы энергетикалық қауіпсіздік мәселелері жөніндегі жаһандық диалогты одан әрі ілгерілетудегі сіздің көзқарасыңыз бен көшбасшылығыңыз үшін сізге және Қазақстанға ілтипатымды білдіремін. Өзара сыйластық пен ортақ мүддеге негізделген Ақш-Қазақстан арасындағы стратегиялық серіктестік одан әрі нығая түседі деп сенемін делінген хатта.